Бала бауыр етің, өмір жалғасың деп жатамыз. Рас, бала мен ұрпақ жаңарады. Қазақта ертеректен ұл баланың орны бөлек, атаның байлығын да, беделін де басып қалатын сол болатын еді. Жарық дүниенің есігін шаретіп ашқан әр нәрестемен арман үміттерімізді жалғап жатамыз. Соңғы кезде әке шешенің мақсат мұратын арқалайтындардың саны көбейгені қуантарлық. Олардың арасында Астана да бар. 1000 адамға шаққанда 24-25 баладан келеді екен. Баланың көптігі дұрыс әрине. Тек оларға тиісінше тәлім тәрбие беру керек. Ал желкілдеген бүлдіршінді қоғамға тәрбиелейтін алғашқы ортасы ол балабақша. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес 2019 жылы еліміздегі 3 пен 6 жас аралығындағы бүлдіршіндердің 90% балабақшамен қамтылуы тиіс. Мемлекеттік мекемелер тапшылық ететіні анық. Бұл ретте білім беру құрылымдары жекеменшік бақшалардың қызметіне жүгінбек. Яғни жекенің иелігіндегі білім беру шаңырақтарымен бірлесе жұмыс істеуді жолға қойған. Мемлекеттік дотацияның беру басты мақсаты бұл жекеменшік балабақшаларға бұл ата-анаға көмек ретінде. Ата-анаға ең басты мақсаты осы ата-анаға ата-ананың төлем ақысын көтермеу. Былтырғы жылы сан қоған жыл болды. Өйткені күннен күнге осы жекеменшік балабақшалардың саны көбейіп жатты. Биылғы жылы біздің ойымызша сан емес, саннан сапаға көшкен жыл. Өйткені осы жекеменшік балабақшалардың арасында бүгін бір бәсекелестікті біз байқаймыз. Осы бәсекелестіктің арқасында жекеменшік дотациялатын балабақшалардың жұмысының сапасы біршама жоғарылап отыр. Ресми ақпаратқа жүгінсек, қазір Астанада 336 балабақша бар. Олардың 96-сы мемлекеттің құзырындағы дүние болса, 47-сі баланы мектепке дайындайтын шағын орталық. Ал дені жекеге тиесілі мекемелер. Солардың қатарында мемлекеттен көмек алып, жеткіншек тәрбиелеп отырғандардың қарасы қалың. Бізге ата-аналар келіп, мемлекеттік балабақшаға барғысы келеді. Әрине, бірінші кезекте мемлекеттік балабақшаларға жолдама алғысы келіп, сонда өтінішпен келеді. Бірақ та сонымен қатар кезде осы жекеменшік балабақшаларға деген сенімсіздік, жекеменшік балабақшалардың жұмыс өте төмен деңгей деген жалпы кейде біз байқаймыз сондай бір қоғамдық пікір қалыптасып келе жатқан сияқты. Көпшіліктің көкейіндегі дүние жекеменшік болса, тәртіп болмайды. Әркім ойына келгенді қылады деген пікір. Оған да себеп жоқ емес. Заманның сергелдігінде бұқара талай келеңсіздікті көріп отыр. Қалалық білім басқармасының маманы мемлекеттен дотация алатын мекемелер алдын ала тексерілетінін айтты. Бұл жағынан 181 жекеменшік балабақшалардың барлығы өте төмен деңгейде. Олар жұмыс жасай алмайды, болмаса деген сияқты пікір. Жалпы өте біздің ойымызша өте қате пікір. Сондықтан да бүгінгі күні осы мемлекеттік дотациямен жұмыс жасайтын жекеменшік балабақшалардың өте қарқынды түрде Астана қаласында дамып жатқанын біз көріп жатырмыз. Мәселен, балаңызды жеке бақшаға берсеңіз, үкімет ай сайын балаңызға 23 000 теңге көлемінде қаржы аударып отырады. Қалған 20 800 теңгені өз қалтаңыздан төлейсіз. Тек жекенің бәріне бара бермейсіз. Білім басқармасымен келісімге отырған жекелеген білім шаңырақтарын табуыңыз керек. Олардың саны 181. Өте көп үйірмелер бар. Лаборатория, робототехника, арт-терапия дейміз. Жалпы қай жағынан алмасын осы балабақшаның құрылтайшылары үнемі шетелдік тәжірибеге, шетелге жиі барып, солардың тәжірибесін мысалы осы жақында Японияға барып келді. Ол жақтың тәжірибесімен танысып келді. Турцияға барып келеді мысалы. Басқа да Москваға үнемі барып тұрады, Россияға. Сондықтан сол шетелдік тәжірибелерден үйреніп, көріп, өзінің осы балабақшадағы жұмысына енгізеді және жеңіл тәсілмен түсіндіріп беруге бағытталған осындай лабораториялық жұмыстар. Әсен Бейбітқызы, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Қалыңға қалай келем. Қалай ұйықтадың? Жақсы ма? Жақсы. Аға, сау бол. Кешке дейін. Сау болды. Кішкентай Айша биыл балабақша табалдырығын аттап, мектеп деген білімнің кемесіне жол тартады. Бүлдіршін үшін үлкен сынақ, бірақ ол алаңды емес. Өйткені дайындығы бар. Ағылшын тілі өткізіледі, хореография, карате, робототехника, бұл құрастыру, сосын арт-терапия деген сабақ бар. Арт-терапия бұл балалар құммен ойнап, құмнан неше түрлі
жануарларды суреттерін салады құммен. Бүлдіршін Айша балабақшыда болған 3 жылында көп нәрсе үйренді. Алғаш рет қолына қалам алды. Құрбыларымен танысып, табысты. Былтырдан бері ағылшын тілін үйреніп жатыр. Баласының дамуына ата-анасы 21 мыңдай төлесе, қосымшасына тағы 7 мың теңге беру отыр. Мемлекеттік бақшаға барса да осы сома шығар мәлім. Көп жүкірген жоқпыз. Баланың туу туралы куәлігі. Сосын флешкаға соңынан кілт салып алдық. Сомен келіп, енді очередьте тұрдық. Адам көп болды енді, бірақ өз немен кірдік та. Компьютер арқылы бүкіл балабақшалардың аттар шықты. Соның ішінен жасымызды, сосын қандай тілде барғымыз келген таңдап. Біз таңғы 8-ден бастап істейміз, қабылдау. Яғни таңғы сағат 8-ден 8:30-ға дейін қабылдау болады. Одан кейін міндетті түрде біз таңғы астын алдында таңғы жаттығуларымызды жасаймыз, орындаймыз топтың ішінде. Және де жекеменшілік өздерінің жұмыстары бар. Бұл балабақша бізге толығымен ойындарды барлығын қамтамасыз еткен. Сол ойындарды ойнай отыра таңғы асқа барамыз. Жекеменшік бақшаның еш айырмашылығы жоқ. Сол күн тәртібі оқу методикасы да мемлекеттік стандарт бойынша. Бір ерекшелігі бір топта 25 баладан ғана. Мәселен, мұна білім шаңырағы 10 топқа топтастырылған. 294 жеткіншекті тәрбиелеп отыр. Біздің балабақшамыз осы түрлі құрастыру түрлері қамтамасыз еткен болатын. Яғни заманауи құрастырғыштар қазір магниттік тағы да басқалармен қамтамасыз еткен. Балалар одан тек қана құрастырып қана қоймай, түрлі жануарлардың бейнесін, түрлі ғимараттар деген сияқты салады. Оның өзінің тәрбиешісі бар, яғни сырттан келіп балаларға үйретеді, компьютер арқылы үйретеді, экран арқылы үйретеді. Каждый ребенок. Сәби қоршыған дүниені танып білуге ғұштар. Неге күн шығады, мұз қалай қатады, неге адам оның үстінде тайғанайды деген сияқты сұрақтарды күнделікті естейміз. Біз осы зертханада тәжірибе жүргізіп, іс жүзінде ол құбылыстардың мәнін қарапайым тілмен жеткізуге тырысамыз. Қарапайым химияның тілімен мамандар жеткіншектерге жанартаудың атқылауын көрсетіп жатыр. Бала түгіл мектеп оқушыларының көңілін аулар эксперименттің бірі. Әлбетте қауіпсіздік мәселесі жіті қадағаланады. Зертханаға кіргенде не істеуге болады, немесе нені қолмен ұстауға болмайтын білет. Оларды үйренді, деді білім ордасының мамандары. Біз балаларды мультфильмдер жасап үйретеміз. Әрине, біздікі жоғары сапалы анимациялық дүниелер емес. Бүлдіршіндердің өздері атсалысып, ойланып, шұқшиып отырып жасайды. Оның өз үлкен даму. Тақырбында қызықты етіп таңдап алуға тырысамыз. Екелес күші электр қуаты жарық бізге қалай жетеді, осының бәрін фильм арқылы жеткіземіз. Балалардың біз ашық болуына тәрбиелейміз. Қазіргі заманауи енді бала қысылмай, қымтылмай, өздерін жақсы ұстауларын, ашық болуларын, өздерін ұстауларын. Біз балабақшадан бөліп, біз оларды ата-аналармен біріге жұмыс істейміз. Яғни кинотеатр деген сияқты, киноларға барып, музей деген сияқты жерлерге де апарамыз. Қазіргі тәртіп бойынша жаңа туған нәресте туу куәлігін алады. Сол мезетте балабақша кезегіне тұрады. Өйткені бала көп. Ендігі де кезекке тұру жұмысы жеңілдей түсті. Бүгінгі күні ата-ана ешқандай мемлекеттік органдарға жүгініп, я болмаса арыз жазып, көп уақытын кетірудің қажет етпейді. Өзінің үйінде отырып, интернет арқылы жолдама алуға мүмкіндігі бар бүгінгі күні. Және де сол жолдаманы алып, бүгінгі күні кез келген мемлекеттік балабақшаға әр сәрсенбі күні сағат 9-дан кешкі сағат 6-ға дейін келсе, сол балабақшаның меңгерушілері ата-анаға көмек жасайды.